Бұл видеоның демеушісі Ермахан KZ деген керемет баланың арнасы. Себебі бұл арнада сіздер Minecraft Pocket Edition ойынынан Skywars, Bedwars және тағы да басқа қызықты летсплейлер көре аласыздар. Және де бұл влог түсіреді, өте керемет влогтар түсіреді екен, өте керемет. Өзім көріп қатты өлдім, короче. Өте күлкілі влогтар түсіреді, Слизарио және де тағы да басқа қызықты видеолар, қызықты ойындарға видеолар түсіреді. Ал ендеше осы баланы қолдап, арнасына тіркелейік. Сілтемесі төменде. His mouth is full of bees. И барлықтарыңызға сәлем, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге мен, Қой. Достар, осы видеода көріп тұрғандарыңыздай, Хайпикселдерінде Skywars ойнайтын боламыз. То есть жалғастырамыз Skywars ойнауды Хайпикселде. Ойбай, соңғы кездері Хайпикселде Skywars қуып кетті, бірақ менде вообще қумай жатыр. Бірақ басында қуған, басында қуған дегенде, кейбір кездері қуып кетпесе, былайынан қумайды. Ё-моё, көрдіңіздер ме, достар, бактар өте керемет бактар болып отыр. Подсос етеміз, подсос етеміз, подсос іскендетіп жіберме. О, хорош, әдемі подсос етіп тастадық. Опа, опа, алма керек емес, алмаздың нелерін лақтырып тастаймыз, лақтырып тастаймыз. Опа, опа, и мына жерге реген шашып жібереміз, мына жерге суды. И достар, сіздерге бірдеңке айта кетейін деген едім. Ол не десеңіздер, мен жаңа аккаунт алдым, мінекей, өзім чисто өзім скинімді қойып алғам, шапкамен авадағы. Мә саған, короче, все, қашып кетті. Ё-моё, жынды қашты ғой анау. Киркада дым да жоқ, жынды қашып кетті анау, ұстай алмай қалды. Да и похрен, похуй, бәрібір ғой маған, короче. Мә саған, мә саған, мә саған, мә саған, мә саған, мә саған, мә. Өліп қалды мынау. Өкінішке орай, бұл менің қолымнан қаза тапты. Қайсы деп қойып тастаған? Короче, ана бағанағы баланы таппай отырмын ше. Мына жақта лукпен тұрған еді ғой, бүйтіп атып жүрдім. Короче, сила 3. Опа, опа, на фул алмазник. Ю, ху, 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 ху. Короче, фул алмазник біз, достар. Біз өте керемет фул алмазник деген. Фул алмазник біз қазір строить етеміз. Ойбай, ой. Опа, на строить етеміз. Қазір мидтағы адамдар өлтіреміз деген ойдамын. Өзімді өлтіре алмаймын мен мидтағы адамдарды. Қашып үйтіп бүйтіп өскенде етпесең ше, олар өлмейді. Өйткені олар мидтағы заттарды алмаған. Пустой. Дымда жоқ. Төбе жақта жүр ғой деймін да. Дұрыс. Қазір төбеге көтерілеміз, достар, қазір ұтуымыз мүмкін. Ұтсам да, ұтпасам да, маған бәрібір, сала беремін бұл видеоны. Себебі Хайпикселде ұту қиын болып кеткен. И достар, бұл бір жақсы, бір плюсы, енді мен екі катка түсіремін, достар. Осы екі катка болады. Менде 20 оқ бар. 20 оқтың бәрін кетірмекшімін мен. Мәселен. Ұрамыз, ұрамыз, ұрамыз. Өзіме отравление кетіп қалды ма, түсінбей қалдым. Ұрамыз, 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 ұрамыз. Ұрамыз. О, хорош! Хорош, ё-моё, капец. Достар, ұтып кетті ғой ананы ПВП-да ше. Мидтағы адамды ұтып кеткенсің ғой ПВП-дан. Анау төбелесе алмай ма бірдеңке ПВП-дан. Ондай болады өмірде, короче. Мен де ұтыламын, бәрі ұтады, бәрі ұтылады, короче. Оны түсінуге болады деп қойсаң, иә. Короче, реген себеміз, рефил болды, хорош. Қазір екі ақ адам қалған, анау ұтқан шығар біреу, біреу өзінің островында. И достар, сол жақта төбеде, опана, рейкер ма, ананың аты қандай еді? Короче, бірдеңке ана компас, иә. Достар, тағы бірдеңке ана ана жүрген қарсы. Это дискотека века, хей, джей, битмейкер, хей, уличный танец. Ойбай, ананың түрі біртүрлі ғой что-то. Қарсы ананың түрі. Ұрамыз, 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 ұрамыз. Опана, ұшырып жібердік, достар. Ал ендеше, достар, екінші каткаға го, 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 екінші каткаға көресіздер. Ей, тоқта. Йо, ана жолды қарасай, тұрып қапты. Атып өлтіреміз. Анау мықты екен, анау ше. Мә, достар, ұттық. Йо, капец. Екінші орын болдық, бірақ Winners'тен бірінші орын алдық. Killers'тен екінші орын алдық. Ал ендеше екінші каткаға кеттік. Мінекей, достар, жалғастырамыз, тезіректен жалғастырамыз, NT модты жалғастырамыз. Чанктарды обновить етіп жібереміз, деп қойсаң, ә. Е, біз, по идее, ана, біз осы картада ойнамадық па, иә? Бірінші каткада, каткада да дәл осы катка түскен еді ғой. Ой, блин, бірінші каткада да, бірінші каткада де осы карта түскен сияқты ғой да. Сондай ғой, иә? Иә, иә, сондай. Кеттік, мынаған строить етеміз. Мына жолға барып өлтіреміз. Мә саған, изи. Опана. Тым жоқ қой бұл баланың, ә? Нагруднигі бар екен бірақ. Блин, скин етіп жіберші. Хорош, скин етіп жібердім. Кеттім, бет қазып аламын. Мына жақта біреу бар. Опа, хопа, хопа, митқа кеттім. 4 адам қалған қазір. Ұтсам да, достар, ұтпасам да сала беремін, маған бәрібір. Мына жерде паркур мастер. О, хорош. Асырата, асырата деймін, короче. Кеттік, төменге көтерілеміз. Төбеге қарай. Кет, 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 кет. Го, го, го. Мына жерде сундуктар бар, достар. Динамит па, ё. Мынадай қылып шықты осы динамиттен ше. Кеттік, екінші қабатқа көтерілеміз, өтсеміз. Бірінші поезд дайын. Тин, тин, тин деп қойсаң. Кеттік. Тарзан. Ойбай. 3 адам қалды. Былай барайын ба? Былай бара салайыншы. Ойбай, отравление лақтырып жіберіппін ғой. Мына жердің ерлігімен төбелесеміз қазір. Екінші митті ұстап отқан баламен. Бетте бет. Мына баламен қазір один на один бойға шығамыз да. Да, да. Байқап қалма, байқама. Мә саған, мә саған, мә саған. Мә саған, мә саған, мә саған, мә саған, мә саған, мә саған. Құр. Ойбай, ана кетсе де отравлениені сеуіп кетіпті ғой, ә. Мен өлтірдім ба? И, блин, а, Эндер Перлмен кетіп қалған қарсы. Ой, Эндер Перлмен кетпеген, мен өлтіріппін. Қазір ана қызды өлтіреміз. Егерге бері қыз емес, бала екен ғой. Уф, ұттық, достар. Өте керемет ойын болды өзіме, ГГ. Базар жоқ. Керемет ойын болды. Хайп есілді ұттым ау әйтеуір, ә? Ойбай, ой. Достар, сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, әрине, мен не үшін лайк басып қолдамасқа, мен сіздер үшін осы екі катка түсіріп тырыстым. Ал ендеше менің арнама жазылып, лайк басып, комментарияға өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Ал сіздермен болған мен Нико. Ал ендеше қош сау болыңыздар.